міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне көшуге әлі ерте. Бүгін Қоспалатаның бірлескен отырысына қатысқан мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев осындай мәлімдеме жасады. Оған сәйкес енді денсаулық сақтау министрі Елжан Біртанов медициналық сақтандыру жобасын қайта түзіп шығуы тиіс. Яғни президент ескертуі бойынша енді сақтандыруға Қазақстанның барлық азаматтары әлеуметтік санатына қарамастан ақша төлеуге міндеттелуі мүмкін. Әйтпесе бұған дейін бекітілген жобада әлеуметтік аз қамтылған 14 топқа жеңілдік жасалған еді. Соның ішінде өзін өзі жұмыспен қамтып отырған азаматтар да бар. Бұл шамамен 2,7 миллион адам. Міне осы соңғы топтың дәрежесін анықтау үкіметке қиынға соғуда. Ескертуді денсаулық сақтау министрі шұғыл назарға алды. Елжан Біртанов тілшілерге енді ең алдымен ресми жұмыстар жасайтын және жұмыссыз жүргендердің тізімі жасалатынын жеткізді. Жалпы еліміздің сол медициналық сақтандыру қолжетімдігі мәселені қарап зерттегенде, жаңағы елбасы айтқандай, 2,7 миллион біздің азаматтар жұмыссыз, жұмыспен өздерін өздері қамтамасыз ететін азаматтар, ол медициналық сақтандыруға қатысуға өте қиын болайын деп тұр. Оның себебі олар өздерінің жалақысынан төлеу керек. Енді жалақысы болмағаннан кейін сақтандыру қорға төлемей, сол сақтандыруға қатысуға мүмкіндіктері жоқ.